Народное радиода «Жұлдыз жорамал». Армысыз, тыңдарман! Назарларыңызға ертең, 4 наурызға арналған жұлдыз жорамалын ұсынамыз. Тоқты. Өзіңізді қызықтыратын іспен айналысыңыз. Маңызды мәселені ұзақ уақытқа кейінге қалдыра тұрыңыз. Торпақ. Бүгінде кішкене тосын сый болуы мүмкін. Өзіңіздің мінез құлқыңызды талдаңыз. Егер сіз өзіңізбен жұмыс істей алмасаңыз, оқшауда қаласыз. Егіздер. Сіз көптен бері жүрексінбеген нәрсені дәл қазір іске асыра аласыз. Болып жатқан оқиғадан жақсы нәрсе іздеп, ұсақ түйек заттардан ләззат алуға тырысыңыз. Шаян. Бүгін істі тындырасыз. Өз жұмыс қабілетіңізге таң қаласыз және одан үлкен рахат аласыз. Ойланыңыз, мүмкін, сіз көптен бері маңызды адамыңызға мән бермеген шығарсыз. Бүгін бәрін түзетуге мүмкіндік бар. Арыстан. Өмір сізді қанша бұрап алғысы келсе де, сиқырлы түрде жоғарыдан көрінесіз. Егер байыппен қабылдасаңыз, ерекше идеяларыңыз жүзеге асуы мүмкін. Бикеш. Адамдарға деген күдік пен сақтықты біраз уақытқа ұмытқан жөн. Сол кезде өмір арманда болмаған тосын сый жасайды. Таразы. Бүгінгі таңда жеке мәселелерді шешу сәтті болады. Егер сіз бұрыннан жақсы ойланып, бірдеңе ойлап тапқан сияқты болсаңыз, онда сіздің болашағыңызға бағытталған кез келген іс әрекетті бастамас бұрын тағы бір рет ойланыңыз. Сары шаян. Сыршаяндарға ең болмағанда бүгінгі армандарына жетелейтін кішкене нәрсе жасау пайдалы болады. Біреу сізге берген уәдесін орындай алмауы мүмкін. Оған бола қатты ренжіп қалып жүрмеңіз. Мерген. Бүгін шығармашылық жұмыспен немесе қолөнермен айналысыңыз. Бұл сізге үйлесімділік сезімін сыйлайды. Егер сіз біреудің үстінен билік етемін деп ойласаңыз, оны өз бұйрығыңызда асыра орындамаңыз. Тау ешкі. Бүгін тауешкілердің тапқырлық пен ақыл ой күшін қажет ететін кез келген жоспарларын жүзеге асырудың тамаша күні. Су құйғыш. Көңіліңіз түссе, сүйіктіңізге қоңырау шалыңыз. Ол сізге лайықты сөздерді табады және сіз қайтадан шайқасқа дайын боласыз. Балықтар. Жұмыс қасқыр емес, ол орманға қашып кетпейді деген ұранды ұстаныңыздар. Таза ауада серуендеу денсаулығыңызға көп пайдасын әкеледі. Наурыздың 4-іне арналған жұлдыз жорамалымыз осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын! Народное радиода «Жұлдыз жорамал».